Сіздермен менің тұрақты көрермендерім, бүгін міне жұмыстан келіп, кешкі ас мәзірін жасайын деп жатырмын. Ол үшін менде міне 2 баклажан, 1 тәтті бұрыш, сарымсақ және фаршым бар. Ең бастысы бір ғана қоңыраушаны басып, менің каналымды қолдап кетіңіздер. Әр қазағым жалғызым, менің каналыммен бірге болыңыздар. Ал ендеше бастайық. Көрермендерім, чеснок пен майонезді өстіп қойдым. Бұны жасамасаңыздар да болады. Мен өзім дәмдеп жасайын деп қостым негізі. Бұны жасамай-ақ қоюларыңызға да болады. Майонез баклажанымызды қоямыз. Қазір папамыз келеді кешкі асқа. Дәмдеп, осындай бір тағамды жөндеп жасайын деп шештім. Етіп қиярды қойып, турап. Бұл қияр жоқ болса да, жасамай қоюларыңызға болады. Міне чесногы бар майонез. Үстіне огурцты қойып. Бұл енді чисто кішкене өң берсін деп салып жатырмын. Егер де енді помидорларыңыз, қиярларыңыз жоқ болса, бұл міндетті емес. Кішкене. Не себілмейді, не қойылмайды, не қылдайды маған. Так, енді укроппен әрлейміз үстін. Егер бұлар жоқ болса, міндетті емес. Папа баклажан жақсы көреді. Қазір отағасы жұмыстан келеді. Ол кісі баклажанды өте қатты жақсы көреді. Бүгін бір ужин. Ол кісілер менің енді неменеге шыққанымды, отпускаға шыққанымды асыға күтіп жүр. Щепотку соли.
Құрметті менің көрермендерім, міне әп-сәтте мен бір ғана огурцы, қияр, бір ғана помидор, 2 баклажаны дәмді етіп отбасыма осындай кешкі ас дайындадым. Сіздер де кешке жақын не пісірамыз деп бастарыңыз ауырып отырса, азаматшалар, осыны дайындасаңыздар, өте кереметтей болатын сөзсіз. Ең бастысы, бір ғана қоңыраушаны басып, менің пайдалы кеңестер аккаунтыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған әдеттегідей Ардақ Әлбековна.